Құрметті көрермендер, қайырлы кеш, құрметті Қазақстан ұлттық телеарнасының көрермендері, кітап ойынының жанкүйерлері, қош келдіңіздер кітап фабрикасына. Бүгін екінші күн, екінші бөлікті бастаймыз, бөлімді командаларды ортаға шақырамыз. Барлығыңыз қошеметпен қарсы алайық. Рахмет. Құрметті көрермендер, өздеріңіз көргендей, біз өткен аптада 8 команданы сайысқа түсіріп, ішінен 6 команданы таңдап алған болатынбыз. Келесі ойынға жолдама берген болатынбыз. Бүгін тағы да 8 команда сайысқа түседі. Біз қазір алқасының шешімімен өзгеріп кетуі де мүмкін ойын тағырыбы. 6 команда немесе 4 команда таңдап алатын боламыз. Мен командалармен таныстырайын, рұқсат етсеңіздер. Батыс Қазақстан облысы, Орал қаласы Мұрагер командасы. Атырау қаласы, Халел Досмұхамбетов университеті, Халел Грант командасы. Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университеті, ақш құрама штаттары. Қызылорда облысы, Шиелі ауданы, Шиелі командасы. Алматы қаласынан да командамыз бар екен. Қошеметтеріңізді қойыңыздар. Алматы қаласы, Нархоз колледжі, Тәтті құрама. Биыл бізде осы кіта фабрикасы, өздеріңіз білесіздер, бірінші рет ашылып отырған үлкен жоба. Бізде енді қаншама жоғарғы оқу орындарымен қатар бір отбасы да тұтас келіп тұр. Ата анасы балаларымен кәдімгідей. Ақтау қаласы, Жанұя командасы. Бұл команданың басқа командалардан ерекшелігі барлығы бір бөлмеде ұйықтайды. Көкшетау қаласы, Көкше серлері. Көкше серлері, құрметті көрермендер, егер кіта ойындарын көріп жүрген біздің тұрақты көрермендеріміз бар болса, олар білет, бұл команда жоғарғы лигада бақтарын сынап, өкінішке орай кіта фабрикасына жолдама алған болатын. Жігіттер, енді осы жақта сіздерге сәттілік тілейміз. Көкше серлеріне қошеметтеріңіз. Рахмет. Өткен аптағыдай емес, қазір шамалы жүргізіп үйренген ба? Бағана шамалы.
волновать етіп сөйтіп жүрдім өткен аптада. Бірінші рет болғаннан кейін аяқ астынан уайым болады ғой. Өткен аптада кімнің есінде, құрметті көрермендер? Нарада су тұрғаны. Алматы қаласы, Тұран университеті, Тұран Алматы. Құрметті көрермендер, мінекей 8 командамен таныс болдық. Енді осы 8 командаға қазылық ететін қазылар алқасымен таныс болыңыздар. Осы кітап фабрикасы бізде ашылғалы отырған қазылар алқасы. Киімдері де ауыспаған. Сол орында Ақпылаттың әйелі қасында бір апта қандай керемет. Назар Аудар театрының актері, белгілі кташы 2018 жылдың 17 жылдың чемпиондары кітап ойындарының қазіргі таңда үлкен театрға айналып, еліміздің ең жас көрермені көп театрға айналып келе жатыр. Ақпылат! Ақпылат Өтебаев. Жоғарғы лига ойындарының 2018 жылғы чемпиондары қазіргі таңда біздің кітап ойынының редакторы Ернар Сакупов. Біздің кітап ойындарында әрдайым қазылық ететін жоғарғы лигасы болсын, фабрикада болсын, біздің осы кітап ойынның жанашыры десе деп ат, біздің ағамыз ұстаз режиссер осы қазіргі таңда осы Номад Сити ұстаз режиссер Сайлау Қамиев. Рахмет, біз дәл осындай құраммен ойынымызды бастаймыз. Командаларға сәттілік. Бүгін сайыс екі турдан тұрады. Сәлемдесу және жан бату. Бірінші болып бастайтын Батыс Қазақстан облысы Орал қаласы мұрагер. Көрермен Елордада ойындамыз, фабрика кітаға жиналғанбыз. Қанат аға жүргізуші ойында, оралдық мұрагер алдарында. Қош көрдік Елорда! Жігіттер, жоғары лигада өнер көрсетіп, ұшып кеттік те. Фабрикаға келдік. Енді фабрикадан ұшып кетсек қайда барамыз? Фабрикадан ұшып кетсек Тараз лигасына барып ойнаймыз. Ал жақсы, Тараз лигасына бардық, Ояқтан ұшып кетсек қайда барамыз? Қызылорда лигасына барып ойнаймыз. Ал Қызылордаға да бардық, Ояқтан да ұшып кеттік қайда барамыз? Дым жоқ болса, өзіміздің жерге Орал лигасына барып ойнаймыз. Қой, жігіттер, бұлай болмайды, ұшып жүргеніміз. Ертең ата-ана достарымызға нағыл деп айтамыз? Ол не әңгіме қылатыны бар, үйге барасында мама мен гастрольде жүрін дейсің, болды. Ендеше өздерінің гастрольдік сапарымен Елордада мұрагер кеттік! Көреміз достар, өте дүние қор апа. Құрсын, ана баланың қолындағы пышақты алыңдаршы, байқаңдаршы, абайлаңдаршы, үйдегі жалғыз пышақ жоғалтып алмасыншы. Рахмет. Көреміз, бөлімшеде болған жағдай. Жүр. Мұнау қаладағы бүкіл жар стенкінің бәріне мусор лақтып қойған. Мусор лақтырмаңдар деп жазайын деп аттың дейін. Көші көке, білем ғой мен, отыр. Мә, сен бетіндес? Біреш. Мынаның үстінен жайлап екеуміз нағып нет жөрмейміз, а? Кімді? Ақымақ. Ау, брат. Саған емес. Мынадан кәдімді айтып тұрмын, мынадан екеуміз бірдеңе өндіріп алайық. Нені? Ноутбук па? Жыныма тимешке таяқ жейсің бар ғой. Мә, неге, брат? Саған емес деді ғой, не сөзге түсінбейсің бе? Адам бірінші айтарда ойлану керек қой. Көш бар, бара беш, бос. Ана неге жіберіп қойдың, бір нәрсе өндіріп алатын едік қой.
Көреміз достар, көшеде болған жағдай. Эй, құрсын, жібер! Ішінде 70 мың деген ақшамен соткынан басқа іштеген жоқ, жібердім! Эй! Опа! Ақмақ, неге ұрлайсың? Эй, енді өзіміз бе қызықтырып қайта-қайта? Сен неге қызықтырып тұрсың? Ма енді өзім телефон емес пе, не қызықса ұрлау керек пе, не? Ай, өзінің телефон емес пе? Не, сұрасам берем әне. Сұраса бермейсің бәне? Мен неге оны мен беремін? Несиеге алған жоқпын ба? Несиемді төлеп беремін әне? Несиесін төлейсің бәне? Өз төлегенде ұрлап алғанда өзің не кім ма? Болды. Болды, шаруа тез шешілді. Қарындас, бара беріңіз. Рахмет. Ей, ақымақ, мен сені түрменің түбінде шірітем. Мен неге брат? Бесім, мұнда кетші. Рахмет. Құрмет достар, сөз соңында намек. Біз жылқы үстіндеміз, ал жылқы тек тамақтанған кезде ғана шабады. Сильвестр Сталлоне. Рахмет. Мұрагер командасы Батыс Қазақстан облысы Орал қаласында өмір сүріп жатырған ата-аналарына алғысын білдіреді. Келесі команда Атырау қаласы Халел Досмағанбетов университеті. Халел Грант. Келдік біз Атыраудан бүгінгі ойынға, кеудеден неше түрлі қобалжу уайымдар. Халел Грант Атырауда, Халел Грант Атырауда. Жас жолдастардың ойыны бұл фабрика Астанада. Келдік бүгінгі ойынға бас қалада, бүгінгі сахнаның төрінде Атырауда. Қайырлы кеш, нұрсұлтандықтар! Сіздердің алдарыңызда Каспий маңы елдерінің арасындағы ең бірінші алдыңғы қатарлы университет Халел Досмағанбетов атындағы Атырау мемлекеттік университетінен келген Халел Грант құрамасы. Құрметті көрермендер, соңғы кезде спортсмендер өзінің жекпе-жегіне қарағанда шығуына, яғни шоуға көп көңіл бөліп кетті. Көреміз шектен тыс шығып кеткен спортсмен. Құрметті көрермендер, көреміз балабақшадағы ақкөңіл қызметкер. Құрмет көрермендер, бәрімізге белгілі Айнұр Тұрсынбаеваның кешінде Балғынбек ағамыз сары жылан алып шыққан болатын. Неге? Денеңді боста, жыланнан қорқпа, денеңді боста. Істегенді айтпайсың ғой? Құрмет көрімендер, көреміз баласына айтып-айтып шаршаған әке. Туу әке, туу әке дейм әке. Е, жылатпай, беріндеш бұна баланы демексің. Туу әке. Құрмет көрімендер, бәрімізге белгілі ойыннан кейін футбол құрамалары бір-бірінен формаларымен алмасады. Дәл сондай бір сәт Қазақстан мен Шотландия футбол құрамалары арасында.
Рахмет. Сіздермен бірге болған Халел Досмағанбетов атындағы Атырау мемлекеттік университетінен келген Халел грант құрамасы. Халел грант Астанада. Жо-жо-жоқ Нұр-Султанда. Халел грант КТА-да. Жо-жо-жоқ фабрикада. Халел грант Тұрсынбекте. Жо-жо-жоқ қанатта. Халел грант Атырауда. Я-я-я Атырауда. Біз-біз-біз еленгендер, қолдауға бөлінгендер, шапалап ұрып отыр құрметті көрермендер. Рахмет! Екі команды шақырайық, Мұрагер және Халел Грант. Келіңіздер. Құрметті қазір алқасы, сәлемдесу бойынша өздеріңіз ұнаған командаға кубок берсеңіздер болады. Үшіңізде екі команды бөліп бересіңіз. Өте жақсы, екі команды да жақсы ойнап шықты, бірақ маған ешқандай жерлестікке салыватқан жоқпын. Барлығы қазақтың баласы, маған Оралдың командасы кішкене не көрсеткен сияқты. Басымырақ болған сияқты. Орал! Орал командасы. Рахмет. Енді осы Ақболат қана Оралға кубок беріп жатыр екен, қалған қазір алқасы сайыс тамашалайсыздар ары қарай. Рахмет. Әзірге бүгінгі ойында бірінші орында Мұрагер командасы бір кубокпен алды. Әлі ойын басталған сол ма? Так. Сонымен бес сайыс Жамбату бес әзілден. Бірінші бастаймыз кеттік, Мұрагер. Кеттік. Бірінші. Күйеуінің контактісін қарап отырған әйелі, ой, 65 қыз кластасың жоқ шығар енді деп айтады дейді. Екінші. Экспоға алғаш рет келген ағамыз, ой бау, мына шарды неше адам өрді екен деп қарап қалыпты. Үшінші. Алыстан 6 жасар бала келем дегенше жеткете болады. Келесі. Тісі жоқ кәрі маса, қазір біз адамдарды тек сүйіп жүрік деп айтады дейді. Сүт шығарып шаршаған бір сиыр, мен енді қымыз шығарам депті. Рахмет, біз шошып кеттік жаңа сиырдың бас түйімі өзі қадымды. Уда сиыр. О заман да бұ заман. Сон біз әзілмен Жамбатудан Халел Грант Атырау бастаймыз. Тойда 48 рет күл қағып алған қыз, қазір гүл сатады екен. Отырысқа көп баратын қыз, қаладағы жалдамалы пәтерлердің бәрін жатқа біледі екен. Өмір бойы хатшы болып жұмыс жасаған апа, үйінде кіреберісте отырады екен. Еще компьютермен. Өзіне сенімсіз адамның қалтасында қағаз бен ручка жүреді екен. Өмір бойы таксист болып жұмыс жасаған ағамыз үйінде отырып ұйықтайды екен. Еще ремен тағып. Қазір алғасы, қалай қаламыз? Кубок, бір кубокпен қайтарамыз ба? Екі командада әлде кубок бересіздер ме? Ұнаған бір түйір әзіл болған шығар енді. Өкінішке орай ма? Өкінішке орай деген енді неге биатлонда басым түскен енді ішіндегі бір әзілі кішкене халықты дегізді ғой енді. Халел Атырау. Бұл жаңағы бір биатлон үшін және жаңағана бастағы әнді жанды дауысты әдем айтқандар үшін өте керемет. Рахмет. Рахмет. Қазір алқасы өздеріңіз білесіздер, қалай жасаңыздар да өте дұрыс. Өйткені бұлар жас команда, сахнаға енді шығып атқан. Рахмет түсініп атқандарыңызға. Жігіттер, сіздерге сәттілік. Біз ойын жалғастырамыз. Мына жерде босатыңдар.
Сахнада Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университеті АКШ құрама штаттары. Бұл ойынға екі ай бұрын дайындалдық. Қайырлы кеш, Астана! Жігіттер, кімде қандай жаңалықтар бар? Менде екі жаңалығым бар. Біреу жақсы, біреу жаман. Қайсынан бастайын? Жақсынан баста. Кеше отбасымызбен бірге бәріміз мафия ойнадық. Жаман іші. Ата оянбай қалды. Қалайсың, Мадина? Мен саған Мадина емеспін. Менің фантазиямда шаруаң болмасын. Тікіт. Тікіт-тің-тің-тікіт-тің-тің-тің-тің-тің деш. Тікі-тің-тің-тікі-тің-тің-тікі-тің-тің. Алло? Ау? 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 Түсінбедім ка, Ақтөсін өзіне береш? Мә, Ақтөс. Өй. Ендіше кіта десе, ішкен асын зорға табатын студенттер кетті! Рахмет. Достар, көреміз, мұндай жағдай тек қана Қытайда ғана болады екен. На тамағыңыз жемейсіз ба? Жоқ. Беріңші, аяқ киім істеп алайын. Дым интрига ұстай алмайтын дәрігер. Дәрігер, дәрігер, науқасын жағдай не болды? Өліп қалды. Ойнайым, ойнайым, атан ойандай, мафия деген пәлен ойнамандыршы, ойшы. Тойда дым ойыны жоқ асаба. Но құрметті ағайын, залдан төрт адам шықса, қаз PUBG ойнаймыз. Қазақстан футбол құрамасының негізгі құрамына іліне алмай қалған ойыншы. Жоқ, қалай, мен ұлттық құрамаға кірген жоқпын. Қалай, мен күнде дайындыққа кешікпей келем. Оның үсте 10 голдан салам. Ей, мен үздік шабуылшымын ғой. Қалай кірген? Түсінбеймше, қалай кірген жоқ мен ұлттық құрам. Құрметті достар, ойын соңында атам қазақ айтқандай, знаешь, сынок, ой, атам орыс болған екен ғой. Знаешь, сынок, когда будешь выходить из дома, не забудь выключить газ. Ой, сіздермен бірге болған Аграрка құрама штаты. Рахмет. Жаман емес, жақсы. Қысқа, нұсқа, әдемі. Қошеметтеріңіз, АКШ құрама штаттарын, жанкерлері. Келесі команда Қызылорда облысы Шиелі ауданы. Шиелі командасы. Кім бар іште? Есташ деймі. Қазір есік сындырам. Шиелден кеп тұрым, бірге күршім бар. Кеш жарық Елорда. Біз Қызылорда облысы Шиелі ауданынан келдік. Шиелі аудан дегенде ең бірінші еске не түседі? Әрине, ештеңе. Себебі сіздер Шиелі білмейсіздер. Ал біздің Шиелі ауданы күрішке өте бай. Сондықтан да бүгінгі ойынға арнап, қазылар алқасына сыйлыққа біз күріш әкелдік. Бірақ бір өкініштісі, қазылар алқасы үшеу, бізде күріш біреу ақ. Сондықтан да Мұхамметжан сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Мақсат бауырым. Мен өзімнің күрішімді ойлана келе командаларда қарсы болмайды деп ойлаймын. Өзім шешіммен өте талантты жігіт. Маған да кубок береді деген үмітпен Ернар ағама беремін. Ернар аға, жүгіріп келіп алмайсыз ба? Бізде қазір кубок берсеңіз жүгіріп барып аламыз ғой. Жоқ, рахмет. Ернар аға, сіз бұны намек деп түсініп қалмаңыз. И түсінбей де қалмаңыз. Жалпы құрметті көрермендер, біздің Қызылорда жан тұр, ыстық, кез келген нәрсені тез-тез бітіріп тастауға тырысамыз. Олай болса, Шиелдің ең ыстық әзілдерді қарсы ал!
Рахмет, достар. Көреміз, Шиелі ауданы қарапайым отбасында болған жағдай. Асылымдайчы, інім, асылымдайчы. Асылым, ғашығым, ғашығым, маған ғашығын, қайдан іздеймін сені. Інім, асылым. Тоқташ, ақ құсымдайчы, ақ құсымдайчы. Аялаған аялдым, әппе құсым ал, саялаған жаным. Тоқташ, інім, інім, тоқташ. Жаңалық айтшы, жаңалық. Астанада не жаңалық болатыр, жаңалық айтшы. Жаңалық нес? Жаңалық айтам ба? Өлең айтам ба? Сен екеуінде айтасың, саған біреу телевизор сындыр дедің ба? Давай жаңалық айт. Ахмет. Менің атым Қожа фильмі, Шиелі түрсе қалай олар екен? Қожа, мен кәк қуам. Бірақ сен айып етпей, Қожа. Құқметті деме, Қожа. Біздің Шиелі ауданының перзент қаналарында осындай жағдайлар жиі болады. Ойбай, дәрігер көмектесіңіз, дәрігер тойын деп атырым, дәрігер көмектесіңіз. Ойбай, сен қалаға бар, қалаға. Жалпы жігіттер қыздарын ренжітіп қойып жатса, үйінің алдына барып гитарамен өлең айтады. Дәл сондай жағдай қалада. Жан, кешіре қойшы енді, жан. Мына өлең саған арнап тыңдашы. Халелуя, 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 халелуя. Жаным, мен сені кешірдім. Сен сондай романтиксің. Ал енді дәл осы жағдай біздің Шиелі ауылында. Ей, Ләйлә, шықшыз. Тыңдашы өлең. Аллилуйя, аллилуйя. Түсінбедім. Не деп кеп тұрсыз, вообще гитарамен? Мынау таза дып екен қой ау. Рахмет. Құрмет достар, сіздермен бірге болған Шиелі индустриалды аграрлық колледжі Чили құрамасы ойынның соңында сайлау ағамызға арналған ән. Давай, жүрешке. Хоп! Е, давай. Е. Хоп! Е! Хоп! На әннің сөз жоқ па не? Сайлау аға сөз жоқ, қой красавчик, қой сайлау аға! Командаларды ортаға шақырамыз, Жан Бату. Сәлемдесу бойынша енді екі команды да негізі күтпеген ойын жасап берген сияқты сіздерге. Иә, келсеміз айтқаныңмен, қақа. Шынмен де өте жинақы, өте темпоритмі барлығы бойларында сондай жақсы дайындықпен келген екен. Мен өз кубогымды Шиеліге беріп тұрмағы. Ақболат, сөз кезегі сізде. Шиелі де өте керемет ойнады, және аграрлық командасы да өте керемет ойын көрсетті. Стильдері де басқаша, өзгеше, басқа командаларға ұқсамайтын жаңағы ойын көрсетті. Және сол кубокты сіздерге бергім келеді, аграрлық. Ақш қой, ә?
Ана, рұқсат болса, егер болатын болса, алдыңғы екі командаға берген кубокты осыларға беруге де лайықты екен. Керемет ойнадыңдар, жігіттер. Өте дұрыс айтасыз. Енді редактордың пікірін тыңдайық, или немесе келесі Жанбатуды көресіз ғой. Рахмет, Ереке. Сонымен бес әзілден Жанбату бастайтын АқШ құрама штаттары Аграрный университет. АқШ құрама штат, бастаймыз. Мүлден боянбайтын қыздардың айтатын әні. Мейлі, мейлі жауа берсін жауында. Бол. Хирург болам деп қасапшы болып кеткен ағамыз малды наркозмен сояды екен. Қабағы Найкқа ұқсайтын қыздар Адидас кимейді екен. Асан Пердешевтің Инстаграм парақшасында жарнама тегін. Марал есімді қыз браконьерлардан қорқады екен. Рахмет. Жалғастырамыз кім? Шиелі. Бірінші, әркімге сене беретін бір ақ көңіл қыз Батырана болып кетті. Өте қатты күтініп қалған туфли жатарда крем жағып жатады екен. Жүрегінде түгі бар бір қыздың миында түк жоқ екен. 15 жыл бойы машина сатумен айналысқан бір көкеміз қызын ұзатқаннан кейін, мынау 400 мыңға артан кеткен жоқ па депті. Қара сөздің қаспағын қырып, жілігін шағып, майын жетін ағамыздың жүрегі айнып қара сөзді тастап кетті. Рахмет, енді біздің сатириктерге бағаларыңыз берсеңіздер. Енді Ереке. Бізде кубок алған команда жалпы келесі турға өтеді. Сондықтан да мен өзім кубогымды шиеліге бергім келіп тұр негізінде. Бергісі келіп тұр. Шиелі. Рахмет, Қанат Мырза. Бүгін бізді кәдімгідей көптеген командалар алдап жатыр. Иә, редакторлық жұмыста басқаша, ойында басқаша. Енді мүмкін бұның да бір плюсы бар шығар. Ойын жалғастырамыз ба? Үшеуміз сөйлесіп отыра береміз. Рахмет, АқШ құрама штаты және Шиелі командасына қошеметтеріңіз. Екі командада егер де келесі ойында ойнайтын болса, жақсы өнер көрсететін секілді. Енді қазір алда қаншама алты команда бар, көре жатамыз алдағы уақытта дегенім ғой. Ақтау, жоқ, Алматы қаласы Наркоз колледжі, тәтті құрама. Опа! Өте интеллекті команда тәтті құрама! Интеллектің жоғарылығы соншалықты, біз телефондағы бүкіл мегабайтты әлем жаңалықтарына кетіреміз. Мысалы, Украинада тамады елдеріне танымал әзілқой Зеленский президенттікке үміткер болып, бірінші турдан кейін бірінші орында келе жатыр. Барша украиндықтар Зеленскийдің жеңісіне сенімді. Жігіттер, ойлаңдаршы, өзіміздің Тұрсынбек аға президент болып кетсе, бүкіл қытаның командалары әкім. Болмайтын әзіл ойнайтын командалар әкімнің орынбасарлары. Бәрі көтеріліп кетіп, Қанат аға әл театрда отырса ия. Жоғы ол министр болады, ауыл шаруашылығы министр болады. Неге? Енді түрінен көріп тұрғы ауылдың баласы екен.
Ай, қорғаныс министрі болады ау. Неге? Автоматтың даусын жын салады ғой. Сенікі автомат емес, балық па бірдеңе болып кетті ғой. Тоқтатыңдар е. Ой, директор ағай. Сендер мен ой, директор ағай дейтін не, мен таныс арқылы кіріп пе едім мектеп пен? Иә, бүкіл мектеп біледі ғой. Ей, сендер қалай? Ой, директор ағай. Ей, сендер мен бүгін ұрасыңдар. Ертең не істейсіңдер? Көреміз. Көреміз. Ей, деме е. Ей, мектепті кім ұстайды? Мен ұстаймын. Мұртты ұстап ұста. Мұртты кетті. Духым, жылып тұсағансың ғой. Ей, мен духым студент кезде жылып тұсаған е, сен емес е. Е, саған неғып түспейді? Е, батшаға қарыз ғой. Ей! Сен не істеп тұрсың алардың арасында? А? Айналайын, мен сенің әкеңді танимын ғой. Әкең деген университет қызылға бітірген ғұлама дана спортсмен кісі ғой. Папа, қойш. Е, папа деме мені. Мектепте мен папа деме. Завучты мама деме. Ана охранникті аға деме. Түсін ба? Түү, директор ағай, бүкіл туысқандарыңды жинап алыпсың ғой. Ей, мені директор демеңдер. Мені папа деме. Мен директор емес, мен мына жерде жоқпын. Алдарыңызда үйде ешкім жоқ кезде Кәмшат Жолдыбаеваның клиптарын күтетін тәтті құрама келді. Тоқсаныншы жылдары рэкет болған ағамыз кезекті бір сабағында. Очи салам, жігіттер. Бүгін сыныпта бәрі түгел ма? Бәрі түгел, все, ровно. Базар жоқ, базар жоқ. Маған сендерді аттарыңмен, фамилияларыңмен атаған қиын. Еще не по понятиям. Сондықтан мен сендерге кличка алып келдім. Старсты. Мырзатай, мен сен девятый рота деген киноны көріп бедің? Жоқ. Онда сен... Белоснежкасын. Ол қатты өт. Ол қатты төбелесе ма? Төбелескенде қандай бәрін өз жыртсайды ғой отыр. Нұрғалиұлы, мен. Сен борзый боласың. Менің атым Нұрсұлтан ғой, маған Нұреке деген кличкаларын айт. Ху-ху, бер келші. Отырш! Қара, мынау Қазақстан! Ортасындағы бір точкан көрдің бі? Е. Сол Нұреке, Қазақстанда бірақ Нұреке бар. Понял? Понял. Не понял? А тепер понял. Отыр орныңа. Әбзелбеков. Мен. Сен Маша Медвед көріп бедің? Иә? Yeah. О, мен медведім ғой. Сен әлі өспепсің ғой. Сен малышсың. Мынаны ұрса күле береді ғой. Сен талпаман деп келесе, шегін қатып өліп кететін шығарсың, е? Ағай, ағай, маған да бір новый кличка бермейсіз ба? Тоқылдақ, сенде кличка бар ғой. Түу, тоқылдақ болып жүргеніме 2 жыл болды ғой. Хотя бы соңға барып өзгертуге болмай ма? Болмайды, отыр. Түу, бір. Бүгін кешке ашық сабақ, айыр, пышақ, бита, кассет, бәрін алып беріңдер. Ағай, ашық сабақтың тақырыбы қандай? Қып-қызыл рамс. А-а. Сен ерегеске дайындалып бер. Ағай, келесі сабақ қашан болады? 2 жылдан кейін болады. Неге? Побектен. Я-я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 
әр мектептің өзінің отырып қалған мұғалімдері болады. Сондай отырып қалған мұғалімдерін ұзатып жатқан сыныбы. Гүл секторы, бор секторы, пакет секторы, өсек секторы, а секторы, б секторы. Апай, болмайтын секторлар жинай беріпсіз ғой. Апай, неге жылаватсыз, қуанбайсыз ба? Қуасың ба, қыз ұзатудың салты сондай. Қайдан білен жасы, қайдан білен жасы 47 кегесін, жыламайды деп ойлаған ба? Тушым ақ кетпепті ма? Ақпаған. Түрімше. Ақпаған. Болып кеттім мен. Мен жоқтығым білдіртпеңдер. Ертең алгебра болмайды. Yes! Менің өмірлік жарым кешігіп атқан секілді. 47 жыл күттіңіз ғой, сәл күтіңіз. А? Сәл күтіңіз. Ертең физра болмайды. Ағай, физра күнде болып жүрген жоқ қой? Білемін ғой, вообще айтып атқанымда. Біз кітап фабрикасының чемпионы болу үшін чемпион ағамыздан кеңес сұраймыз деп шештік. Ақболат аға, қалай чемпион болуға болады? Ауыз біршілік, достық, сосын мықты әзіл керек. Рахмет. Қазақтың ырымы ғой, ана баланың аузына түкіріп беріңізші. Қазір түкірсеңіз болады, үйіңізге апарып түкірсеңіз болады. Сахнаның сыртында түкірсеңіз болады. Әйтеуір түкірем деп біздің бәрімізге түкіріп, түкіргіңізді ысырап қылмасаңыз болды ғой. Өз түкіртпегеннен кейін айта береді ғой. Не істейсіз? Қазір түкіресіз ба, сосын түкіресіз ба? Енді бір түкір дегеннен кейін болшы дат түкіріп тастамаңыз. Десеңіз болды ғой. Қанат аға, қазақта үйдің кенжесі үлкен ағаларының киімін киіп өседі. Ақболат аға, назар аудардың костюмдары қайда? Сіздермен бірге болған ата-аналарының тәтті ұлдары, тәтті қыздардың тәтті арманы, тәтті құрама. Рахмет! Қошеметтеріңіз, Алматы қаласынан келіп тұрған тәтті құрама. Жас болса да, кішкентай балдар болса да, әдемі жақсы ойнап шықты. Қошеметтеріңіз ұрып қойыңыздар, құрметтеріңіздер. Тағы да бір командаға кезек берейік, отбасылық команда, сонау Ақтау қаласынан келіп тұрған Жания командасы. Опмай, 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 мыналары қайтет. Ал біреулер пособияны көп дейді, ал біреулер бес баланы аз дейді, біздің ойындарды зың дейді, біздің әзілдерді дың дейді, әзіл қазылар билеп отыр дейді, қанат әншейін тұр дейді, біреулер бізді ерігіп жүр дейді, келіншегім енді тумаймын дейді, ал көрермендер қайда? Кеш жарық! Кіта фабрикасына бала шығаратын фабрикадан жалынды сәлем! Балдар, бүгін күшті ойнасаңдар, мен сізді бар ғой, мегаға апарам! Кешірім сұрайым, баланың ісі шала деген осы ғой, микрофонды да құлатып алыпты ғой. Біле берсеңдеріңіз, біздің команданың ерекшелігі бар ғой, жан жақтан құралған жоқпыз. Біз махаббаттың арқасында пайда болдық. Тек қана біздің жанияда ұрыс керіс болмайды. Тек қана біздің жанияда балдардың бәріне бірдей қарайды. Тек қана біздің жаниямызда әкеміз ішеді. Әке, неге сіз кешудің клиптерін қара отырсыз? Тоқал алғыңыз келіп жүр ма не? Ей, балам, олай айтпа. Сен шешеңмен екімізді ұрыстырайын деп отырсың ғой деймді. Біз егер де ұрысып қалсақ, қайттан достасу керек боламыз. Ал біз достассақ, командаға тағы бір бала келуі мүмкін. Ей, адамдары, не десе де отырсын, тағы біреуін туамыз. Деген жандары ата берсін, жебесін, мен сендіктің, сен мен Әлібек, Жания командасының капитаны.
Жанат, үйдегі капитан. Ақбөбек, мен үйдің үлкенімін. Мыналардың арасында тек менің бір жасым ресторанда жасылды. Ақан, ұлдың үлкенімін. Мына баланың білдірген заттар үшін мен таяқ жеймін, мен. Ақтұты, мен екінші қызбын. Ақбөктен қалан кемді мен киемін. Әзілхан, әкемнің қолын, басын, арқасын, аяғын ұқалаймын. В общем, дарзына рабочимын. Отағасы, естідің ба жаңалықты? Қандай? Әрбір балаға 21 мың теңге берілетін болыпты. Жақсы екен. Ал екі қабаттарға 425 мың теңге берілетін сияқты. Сонда сен тағы көтергің келіп тұр ма? Ойланып кеттім. Қазіргі балдар бақытты, ал біздің кезімізде дым жоқ еді. Анашым, сіз онда тағы 5 бала туыңыз, сонда біз бай боламыз. Қой, ақша үшін шешелеріңізді қинай бермеңдер. Түсіндіңдер ме? Құрметті көрермендер, өз жанұясын бағалайтын жанұя командасы Ақтау. Енді Мегаға барамыз ба? Мегаға? Айлық алғасын апарам жақсы ма? Жүрің қазір болды кенді. Олай болса, ойынымызды әке шешеміздің нервін әтетін өлемен аяқтаймыз. Апарам, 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 болды. Ақтау қаласы жанұя командасы, қошеметтеріңіз. Ал енді екі команданы ортаға шығарамыз. Тәтті құрама және жанұя. Келіңіздер. Жанбату. Бес әзілден. Рахмет. Жанұя қайда екен? Жанұя? Кім? Жакон? Сүйт шақырасын. Жакон айды. Жанұя командасы, Әлібек келіңіз. Қазір алқасы, сөз кезек сіздерде, өте бір қатты бірдеңен ақылдасып атқан секілді бұл кісілер. Кімге не береміз деп отырсыздар ма? Ернар, сөз кезек сіздерде, бастайық. Енді... Тұмшыстың айта алмай алсаң ба? Енді бетек, мына жерде қазір енді бүгінгі ойын осы сахнада өнер көрсеткен ойын бойынша мен өзімнің кубогымды тәтті құрама Алматыға бергім келіп тұр. Рахмет, біз енді Ақболат пен Сайлауға сіздер енді қосыласыздар, е, осы ернерге бол бір көбікпен. Рахмет, сонымен Жанбату сайысы 5 әзілден бірінші болып бастайтын тәтті құрама. Кім менің әзіліме көлмейді, соның құлағы дәл менікінде оқыласын. Бірінші әзіл. 7-ші сыныпты бітірген Санжар фиксики покемон тұрсыларын ауылға беріп жіберді. Санжар өсті. Екінші әзіл. Выпускнойды әкіммен билеген қыз қазір грант тоқиды. Өзіға түсуге ұялатын қыз әпкемдікін көре салыңызшы, бір анадан туылдық қой деп айтады дейді. Төртіншісі. Көз көрмейтін қария біраз нәрсе ұстапты. Бесіншісі, братандардың үнемі айтатын ақылы, мектептегі түрі жаман қыздарды ұстап алыңдар, өскен кезде көресің, солар әдемі болып кетеді. Mm-hmm.
өтірік қой ол жаңағы түрін жаңағы ұстап алыңдар дедім. Неге ұстап алдым ғой мектептегіні? Одан сайын страшный болып кетті деген сөйтіп қалжыңдадым. Ақтау командасына кезек бердік. Жанұя. Кім біздің әзілдерге күлмейді, үйінде келіншегі көтермесін. Бірінші әзіл. Біздің командаға адам алатын болсақ, 9 ай 9 күн күтесің. Бізде бір бала жақсы, екінші бала өкінішке орай, ал 5 бала вертек. Тек қана біздің команда бір комнатта жатады. Шаршама сен шаршама әні біздің үйде хит. Екінші баладан кейін балдар кімге ұқсаса да бәрібір. Бітті. Иә. Балдар, біз папа не айтып тұр деп тұр ғой деген. Мен қысқа папа айтып тұрған қарады тұрамыз. Рахмет, Ақболат. Иә, биатлон бойынша өте жақсы екі команда да жаңағы Жанияның Ақтаудың командасы, мен ойлаймын негізі фабриканың емес, жоғарғы лиганың командасы егер автормен жұмыс жасаса, мен жалпы сояққа қарай жаңағы айтылған биатлондары сол үлкен көрерменге қарай өтімдірек болатын шығар деп ойлаймын. Ал жаңағы фабриканың таза нағыз ойыншылары жаңағы тәтті ғой, тәттіге бергім келіп тұр. Құрмет қошеметтеріңіз тағы да. Оны енді телевизордан да, балапаннан да көріп жүрген шығарсыздар, өте талантты жігіт, өсе бер. Рахмет, Сайлау аға, бір ауыз пікіріңіз бола ма екен? Негізі маған осы екі ойынның ішінен жалпы мына Жанұя командасы ұнады. Менің өзімнің жалпы тілегім, бұдан былай қарай да енді сіздер ойынға қатысатын болсаңыздар, мына отағасы сізге көбірек активный болу керек. Себебі ана ойынның барлығы сіздің қолыңызда тұрғаннан кейін сіз кішкене кібіртіктеп қалып жатасыз. Ал жалпы әзілдеріңіз бәрі тамаша, маған қатты ұнады. Сонда сіздерге бір кубок. Ернар. Жанияның отағасы активный болу керек дегенде сахнада деп атыр сізге, үйде емес. Сахнада активный болсаңыз да. Рахмет, мен осы кубоктарға қосыламын. Рахмет. Командалар, сіздерге көп-көп рахмет. Енді мінекей екі кубок тәтті алды, бір кубокты Жанья алды біздің қазір алқасынан. Рахмет. Құрметті көрермендер, біз ойынымызды жалғастырамыз. Ортаға Көкшетау қаласынан келген команда Көкше серлері. Құрметті. Амалыңнан жүр, амалыңнан шау амалым. Амалыңнан жүр. Құрметті көрермендер, біз бұрыннан бері ойнап келе жатқан құрамамыз. Біз сонау Назарбаев дәуірінен бері ойнап келе жатқан құрамамыз. Біз жоғарыдан келдік, ана жақтан. Маусым ашарда жақсы өнер көрсеттік, бірақ фабрикаға ұшып кетеміз деп кім ойлаған. Қазақ не дейді? Не дейді? Қазақ айтады, бөр алатын жігіт бөрігінен белгілі демейді. Жау алатын жігіт серігінен белгілі демейді. Халық алдына шығатын жігіт көрігінен белгілі демейді. Түф! Бөрік бар. Бар. Серік бар. Бар. Көрік. Көрік. Жоқ па не? Мынау екен ғой бәрін құтып жүрген. Жоқ па не? Мынаның кесірінен шығып кеттіңіз. Жоқ, менің кесірім емес. Сенің кесірің. Сенің кесірің. Сенің кесірің. Сенің кесірің. Сенің Сенің кесірің деймін ол сенің кесірің. Сенің кесірің ол. Тәйт! Әй, біз қазақ кінәні біреуден іздейміз де тұрамыз, әй. Әй, өзімізден неге іздемейміз? Мынау бір атадан туғасын, бет жыртқасын жарамаз.
Дұрыс. Ән? Үйді. Мынау енді осындай жерде қалдырмай айтып жүретін өзіме ұнайтын ән. Барлығы білет. Үйді. Сол енді осы жерде айтпай қойсын деп отырмын. Оланды айтпайтыныңыз бар неменеге айтасыз? Соны айтам, айтпайтын бар немен айтам. Айтпай қойын да. Жоқ, сіз айтатыныңызды айтыңыз, айтпайтыныңызды айтпаңыз. Айтпаңыз, айтпаңыз. Мен айтам, неге айтпаймын? Онда өзіңіз айтасыз. Мен оны айтып отқан жоқ. Е, айтасыңдар ма, айтпайсыңдар ма? Айта салайын бәлді. Е, айтпай қойыңдар сіз. Сен немене бірден айтатын адам сияқты шығып. Айтау. Біле білсеңдер жігіттер. Мынау нағыз қазақ жігіттерінің үндемей тұрғанының өзі сөйлеген дейді. Мынау біле білсеңдер қазақтың жігіттері көздерінен от жанып, жүрегімді шоқтай қарып, сұлуларды көргенде жанын таға таппай қалтын ананы дейді. Қойшы! Сендер бір, мынау бір, халық бір. Халық не дейді? Көкше сөрлері бөріктерін шешпей, көкше сөрлері бөйтпей. Кім ол? Айналайын, біз кеймейік ма бөрікті? Біз кеймейік, жарай. Сіздер онсыз да кейіп жүрген жоқсыздар. Кеймей. Сонда кімге керек? Кім киет? Кім киет? Анау ұлттық құндылығын қасиетті тұлға тұтқан Хабибті айтам мен. Папағасын шешкен жоқ қой ешқашан. Дұрыс айтасың. Сол Хабибке ешкім әңгіме айтпайды. Оны қой. Сен мына көйлекті айтсайшы. Бұл көйлек ерекше көйлек. Бұл көйлек хыбы. Алтын жалатылған. Рухты көйлек. Оқ өтпейді. Жазда тоңбайсың, қыста ұстамайсың. Сондай ерекше көйлек. Менікі де сондай ма? Әрине. Өзі етікті айт. Айт. Аяқты жұмыс ұстау керек. Дұрыс. Бұның үстінде ішінде кигізден ұлтарақ. Осы ұлтарақ дегенді мына қазіргі жастар білмейді. Неге білмейді? Айт. Біле білсеңдер ұлтарақтан ұлтар айт. Қой. Ұлтарақтан қыздар айт. Әні. Ұлтарақтан ұлттар айт. Әнін қара. Ана жанияны қара сен. Көрдің ба? Мына ұлттар айт демекші құттықтап қойларыңа болады. Бүгін Манарбектің әйелі 4-ші баласын тапты. Рахмет. Шкафтың ішіне тығылып қапты ау апта әйелім. Сондықтан біз бұл костюмді шешпейміз. Шешпейміз. Өйткені біз мың жүрек жау боламыз. Қалай? Олай емес қой. Бір бала жау жүрекпіз ба қалай? Жоқ, жау жүрек мың баламыз. Бәсе осындай бірдеңеміз біз. Ендеше жау жүрек төрт баланың төрт әзілін қарсы ал. Кеттік. Қауынды қанша өсірсең де сығыш бола алмайды. Қазіргі кезде бір жерге бару үшін жанында не бар деп сұраймыз. Ал 17-ші ғасырда қалай болды екен? Тамашалайық. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Маған мынау сар даланы көрсетіп жібересіз ба? Қалай баруға болады сар далаға? Сар дала дейсің. Қара. Тура далаға шығасың. Тура далаға шығам? Оң жағында дала. Дала? Сол жағында дала. Дала? Даладан өтіп кетесің. Даладан өтіп кетем. Анау тұрған дала бар ғой. Сол далаға қарама қарсы дала. Сонда мен қай далаға түстім? Ай далаға түстім. Көзіңді аш. Себебі ол жұмулы отыр. Кредиті көп отбасы тамашалаймыз. Жоқ, неге сен кредит алдың? Неге төлемейсіңдер, а? Неге төлемейсіңдер? Ал, төлей алмайсың ба? Алма. Сұрақтарың бар ма? Бар, бар. Ай. Домофонға қалай звондап отырсыңдар? Күлме досыңа, егер ол күлкілі құламаса. Қан ордасындағы оқиға. Бұл қалай болған ал? Жұрттың нөкерлері мыңдап жылқы бағады. Бас аяғы үш жылқыға ие бола алмайды. Ойланыңдар қайдан табамыз енді оны. Алсаңдаршы телефондарымды. Бізде айфон ғой. Туй, кейінгілік. Басылып қалды ғой телефоныңыз. Ой, ұқысын айтсайшы. Алло. Алло, алло, ханым. Ау. Қайдасың? Совещанияда отырмын. Совещанияда не істеп отырсың? Деп отырмын. Не сұрайын дегенім, жаңағы анау сардаладан кейін қайдала дедің? Айналайын. Сардаладан былай қарай. Тура шықтың ба? Түсінбедім. Сардалаға қарай тура шықтың ба деймін? Тура шықтым. Оңға қарадың ба? Түсінбедім. Туй, қолыма қарашы. Оңға қарадың ба деймін? Қарадым. Сайға түстің ба? Түстім. Жылқылар жүр ма? Жүр. Жылқылар ан жақта жүрдейді ғой, жүріңдер кетті ан жақта. Ол сені жемес еді, егер де сен пирожки болмасаң. Тамашалаймыз. Көлік базарындағы оқиға. Ассалаумағалейкум.
Уағалейкум салам. Түрің таныс. Бір жерден көрдім. Не болды? Маған қызметтік көлік керек еді. Қандай бар ма машиналар? Қызметтік көлік. Қызметтік көлік. Бәрекелді. Ауыл әкімдеріне арналған Нива. О! Көп жемейді. Көп жемейді. Жей алмайды. Жей алмайды. Абиомас. Кейде анау трасса жол асфальт жоқ қоятын болмаса былай көп жей алмайды. Көп жей алмайды. Қала әкімі болсаңыз. О, бұйырса, бұйырса. Мерседес. Бұл енді көп жейді. Бұның развалысқа жеңесі жаман. Бір тайып кетсе бітті, сыртынан ішінен жан жақтан жей бастайды. Алмаңыз. О, депутат болсаңыз. Әумин, әумин, әумин. Лексус 570. Әңгі жоқ, күшті. Көрдіңіз бе, бұның жұмысы қиын енді. Қандай? Газды басасың да отыра бересің. Бітті. Кейде ішің пысып ұйқың келеді жаңағы. Бірақ бұл көп жейді. Көп жейді. Иә, анам. Не жейді? Менделеев кестесінде не бар? Мұнай, газ, май, бәрін жейді бұл. Бәрін жейді. Аузына келген жей береді. Бұның налогы қымбат. Қанша? О, айына 9000 дейді бұл енді. О, жоқ, маған бір жемейтін бірдеңе бар ма? Жемейтін. Бар. Қандай, не ол? Басында кішкене жейді, одан кейін өзіңіз жейсіз. Ол қандай? Жылқы. О, осыдан бер. Қастерлі рахмет. Сөз соңын айтарымыз. Айт. Немен айтатын едік? Не айтатын едік? Сен шықшы. Кесті. Немен айтшысы, пирожки дедің ба, немен дедің сен? Өзіміз түсінген жоқпыз. Ең әуелі, қауынды қанша өсірсең де, ол сығыш болмайды дегенім. Мал дүниең қанша көп болса да, көзің тоймайды дегенім. Күлме. Жазып алдым бізің қолыма. Жазып алдым, қарап алайын. Айта бер. Көзіңді аш, жұмулы тұр. Бұл пікірде айтылған бүгінгі күн. Дейді. Ол сені жемес еді, егер сен пирожки болмасаң дегенім. Әзіл ет. Мен айтам. Бес салған себебін беске оқы дегенім, гүлді салған себебін гүлді жайна дегенде баяғыда анкета толтырушы еді ғой. Сол сияқты жазып қойыпты ғой. Одан да абыройлы мынау жастарға үлгі болатын абыроймен кетейік. Бітір. Сіздермен бірге болған рухы биік көкше серлері. Рахмет. Ауасы дәтке болат, терке дала көкше қарашы оке. Бітті, көкше. Айқайлап, тамақтар ауырмайды. Болды, несейміз енді. Рахмет, көкше серлері, Көкшетау қаласы, кітап фабрикасында өнерін көрсетіп жатыр биыл. Сонымен келесі командаға кезек береміз. Алматы қаласы Тұран университеті. Тұран Алматы. Сәлем көрермен, сіздерменен біргеміз біз. Ауылда тек Тұранды қолдау бізге көрсетіңіз. Айт дегенде өлеңді, мен айтайын айғой. Қандай адам тілімен, мен айтады қал әулем. Білейді бейді әріп, кірпікті жоңақ әріп. Иғурат оңын, 96-90. Өй, не болды? Не болды? Қолым ауырып кетті сол. Не болды қолыңа? Не болды қолыңа? Кеше үй жақта отын жарып атырып, байқамай саусағым жауалды ме? Мынау сенің саусағың ма, мен тұмар ма деп жүрсем? Саусағың ғой. Мен мынаны неғып мойныңа асыпағансың? Соткім блокер өкісін ашамын. Бәрімізге белгілі мақта қыз ертегісі біздің нұсқада. Бір қызығы мысықтың орнына басқа жануар болса. Мақта қызы, алшы ана динозаврыңды құдайсың, алшы. Аняқты сүт дейін ба, жапырақ дейін ба, қырып атын. Не істеді асаған? Қайда? Сен қуасың, оң құйрығын қалай кесіп ау үшін. Қиялымызға ерік берек Номад Сити Холл гардеробында. Саламатсыз ба, тәте? Саламатсыз ба? Куртканы алыңызшы, номерок беріңізші, қап баратым концертте. Болды, өліп жібереңіз, әңіз күтеді тұр. Мә, мынаны жоғалтпайсың. Мә, жоғалтпа, ана, осы мен аласың. Мынаны жоғалтсам бәледі. Ұят қой, мынаны жоғалтсың. Қалдамады жимады. Тәте, рахмет, айналай, не? Не болды, көрмейді? Қалай көресің, анауыңыз?
бармен болып жұмыс істеген қыз келін болып түссе. Әй, келін! Әй, келін жан, шайын құйсай! Динджей Умар! Осы келін қуасын сені! Кешіріңіздер, шай құйып берейін ба? Шай құйсаш! Болды, болды, міне, міне. Тамақ, тамақ жейсіздер ме, тамақ жейсіздер ме? Тамағында кезі тамақ жейсіз. Болды, болды. Аштан өлетін болды. Пәс! На, біздің келін ауыстыру керек бұл мөй. Е, анау, е, е! Қаше, қазанды айналдырық білатыр, басыңа егізеді! Рахмет. Құрмет достар, сөз соңында. Бұл біздің ең алғашқы ойынымыз, яғни айтады ғой, дебютный ойын дейді ғой. Қытайдағы ең бірінші ойынымыз. Бізге ұнап жатыр. Тұран Алматы, көп-көп рахмет. Күлкі витамин, күліңдер әрдайым. Бұл жерде тұрақ, сіздер үшін арнайы. Қытта фабрика, құтты болсын ойының. Алдағы ойында келеміз деген ойын. Алматы қаласы, Тұран Алматы. Енді болашақта осы қыта жоғары лигасынан көретін командалардың бір секілді. Жақсы, өте әдемі әзілдері. Ортаға шығарамыз екі команданы. Келіңіздер, көкше серілдері Тұран Алматы. Сонымен қазыр алқасы, енді бағана бір екі командадан кейін бір әдемі күлгендеріңізді көріп қалдық. Сөз кезек сізде, Ернар. Біз әділ қазылар алқасының командасы болып ақылдасып бір шешіммен, енді халықта өзі ызал куә, Алматы Тұранға береміз көп. Сайлауаға Ақбұлат сіздер қосыласыздар, ә, Ернарға. Рахмет, енді бес әзілден жамбату сайысына кезек берейік. Бірінші болып бастайтын көкше серілері. Рахмет. Бірінші әзіл, күліп алыңыздар бірінші. Тақырбас баланың басын астрономия пәнінің мұғалімі көп ұстап тұрады екен. Екінші әзіл. Ауылдық желіде жол белгілері ұшпырыш темірден жасалады екен. Себебі дөңгелек белгі жем салатын бочканың бетіне тура келеді. Үшінші, дипломмен ауылға бағдарламасымен ауылға барған бір жігіт деканның артында удай мас ұйықтап жатыр дейді. Төртінші, әрдайым бір жерден балық аулай беретін ағамызға сол жердің местный балықтары тұрақты жан номинациясы бойынша бір шелек балық беріпті. Бесінші, бұл енді потолок. Әжелер ансамблінің составы кез келген уақытта ауысып кете береді екен. Рахмет дегенде. Қалай? Ұшым яттарын жоғы кегенде. Потолок деп қояды ғой. Қалай енді? Рахмет. Бұл енді қалай әзілдесе де жарасады, әдемі әзіл. Рахмет. Тұран, Алматы, сіздерге кезек береміз. Үсті басы тату-тату қыздар, тату-тату өмір сүреді екен. Құрбан айттың алдында аман қалған қойлар өздері жиналып тоғыз құламалы қойнап отыр дейді. Африкада қараңғы түнде көшелерінде андай ауада жүрген протез көреді екен. Мен де былайша ояқ қоямын. Парамен ұсталған бір шенеунік жұмысынан шығып қайыр сұрап кетті бейшара. Сөйтіп адамдар, жұрттар ақша салып кетті отыр. Ей, камера, камера, ей, камера деп айтады. Тепсе темір үзетін, тепсе темір үзетін баланың тұсауын тұрыспен кесіпті. Рахмет, Тұран Алматы.
Біздер Сайлау аға екеуміз кубок бермейміз деп шештік. Ақпылатқа берейін қазір микрофонды. Мәні ал дейсіндер де. Енді жалпы жақсы, екі команда жақсы, жалпы потенциал бар, өскен жастары, жастары біз шамалас жігіттер ғой, енді ар жағынан әзілде қалдай аласың, ар жағынан көп нәрсе шығатын да көрініп тұр, бірақ дайындық аз болып қалды бүгін жаңағы бөріп келген бауырларымызда, дайындық аз болып қалды, сол себепті Тұран командасына тағы да бергім келіп тұр. Ой, рахмет. Кубокта рұқсат болса. Рахмет. Бөрік кегендер ме, шапки кегендер алып кетті? Бір минут, бір секунд. Неш секунд дейді? Каз-каз, білмейді, қанша? Болды ғой енді. Енді мен жерде шыны керек, енді редактор олғасын кішкен қиында олып қалатыр, енді біздерде өйткені шынын айту керек, редакторлық жұмыста командалар басқаша, қазір мен жерде ғатқа өтеуінік болып, қазір командалар өзгеріп кетіп атыр, енді аяғасынан. Сондықтан да енді бұл енді өзімнің қазір шығарып тұрған шешім, енді кешірім сұрайым әріптестерімнен. Келесі ойынға жақсы дайындықпен келеді деген үмітте жігіттер кубогымды көштауға орын келіп тұр. Рахмет, мінекей, бізде бүгін Тұран Алматы екі кубок алса, көкше серлері осы кітап ойындарының редакторы Ернар Сакуф Мұрзаның шешімімен бір кубокты тапсырып отыр. Жігіттер, құтты болсын. Мен енді барлық командаларды ортаға шақырам. Ереке, өзіңіз жазып алсаңыз. Батыс Қазақстан облысы Орал қаласы Мұрагер командасы, Атырау қаласы Халел Грам. Сифонин атындағы Қазақ агротехникалық университеті ақш құрамасы. Қызылорда облысы Шиелі командасы. Алматы қаласы Нархоз колледж тәтті құрама. Ақтау қаласы Жанья. Көкшетау қаласы Көкше серлері. Тұран Алматы. Біз өткен ойында 8 команды сайысқа түсіп, соның ішінен 6 командыны қазір алқасы таңдап алған болатын. Енді тағы да келесі ойынға жолдама кімге береміз? 8 команды ішінен. 8-іне де бересіздер ма, немесе 6-ауына, немесе 4-еуіне. Я, оны қазір ерін арайтады. Или Көкшетаудың өзін жібересі аласындар ма, өздерің қарайсыздар енді. Бүгінгі ойын жайында тағы да кеш жарық, өткен аптаға қарағанда өте жақсы ойын болған сияқты бүгін. Өткен аптада көрермендеріміз басқа болды. Жо-жо, осы екі апам отырды дейін кәдімгі, шын айтамын деп. Ақпалат. Болған жоқ, болған жоқ. Басқа болды, басқа болды. Туған апасы екен. Эфир үшін айтайын, өткен аптаға қарағанда бүгінгі ойын өте керемет өтті. Өте керемет. Жігіттердің дайындығымен баста Оралдың командасымен және Атыраудың командасынан кейінгі командалардың барлығына мақтау сөз айтуға лайықты командалар ойын көрсетті. Жеке-жеке тоқталатын болса, Ақтаудың Жанья командасы өте маған бұндай Қазақстанда жоқ, тіпті жалпы ТМД-да жоқ ондай команда, бір отбасы болып шыққан. Енді сіздер болашақтағы мақсаттарыңыз деген осы өз алдына команда болып, чемпион болып, арарай театр болып, андай творческий жұмыстармен айналыстықларың ондай мақсат жоқ қой сіздерде. Сол себепті сіздерге бір жақсы автор, екі автормен жұмыс жасап, бір спонсорлармен келісіп, жоғарғы лигада чемпион болуға болатын сияқты сөйтіп, Ақтауда звезда болып жүруге болады деп ойлаймын сіздерге. Және тәп-тәтті командасы мен бүгін жас команда болса да мүмкін біреулер дайындайтын шығар, бірақ өздері де дайындалады десе де сенетін жігіттер. Маған ұнағаны ішіндегі
блок әзілдер, бір минуттан ұзақ, бір минуттан қысқа, ол шутка, тычка жаңа айтып отыр ғой. Келіп кетіп қалатын әзілдер, үлкен кісілер түсінбей қалады. Егер болашақта көрермендерімізді өсіреміз дейтін болсаңыздар, үйдегілерге де ұнайтын ойындар көрсететін болсаңыз, көрсетем деген ой болатын болса, блочный әзілдер ойнаған жақсы, хотя бы біреуін, бір визиткада, бір сәлемдесуде бір минуттық, бір минуттан асырып бір блог ойнасаңыздар, сол сіздердің болашақта үй тапсырмасын ойнауға, егер осыдан жақсы өздеріңіз жұмыс қылып айналсам десеңіздер, одан кейін театр болғанның өзінде де үлкен қойылымдарды ойластырып жазуға және арасындағы плотность, юмор дейді ғой, соны жақындатып жазуға сіздерге себеп болады. Қазір мынада тас-тас әзілдермен халық алдында өтіп кетіп, ертең жоғарғы лига кітаға барғаннан кейін стем да жоқ, тағы да жоқ, тек визиткімен дымда істей алмай қаласыздар, сосын ұшып кете беретін боласыздар. Сол себепті өсу үшін, өздерің үшін соны көбейтсеңіздер. Және тағы да өткен аптада айттым, тағы да айтайын, бұл мүмкіндікті жібермеңіздер, бұл мүмкіндікті 5 минут, 6-7 минут ойнаватсыздар жаңа командалар. Бұл үлкен сіздерге болашақта жұлдыз болуға деген шанс, оны жіберіп алмаңыздар, барынша үлкен дайындықпен келіңіздер. Әр келген сайын қойған патологтарыңыздан өсіріп патолог қоя беріңіздер, жаңа көкшетаудың жігіттер айтқан сияқты. Алға жігіттер, бүгін өте жақсы-жақсы командалар, жоғарғы лигаға жіберуге болатын командалар, міндетті түрде бірақ домашка үй тапсырмасын жазып үйрену керек жігіттер. Дайындық, дайындық, дайындық. Рахмет. Енді Ақболат кәсіби маман ретінде осы ойынның жілігін шаққан адам ретінде әдемі ақылын айтып отыр. Рахмет Ақболат сізге көп-көп. Ұзақ өмір сүріңіз. Ернар Айдар десеңіз. Ернар Сакупов біздің осы кітап ойындарының редакторы. Рахмет достар, тағы да қайырлы кеш, қымбатты әзіл сүйер қауым. Енді мен мына жерде айтқым келетіні, алдыңғы аптадағы ойынға қарағанда осы аптаның ойыны кішкене басым болған сияқты, оны осы жерде отырған көрерменнің өзі көрді. Осы ойында ешқандай командамен қоштаспаймыз. 8 командада, демек, өздеріңіз куә болдыңыздар, кубок алып, келесі ойынға жолдама алды. Командаларға сәттілік. Рахмет. Сайлау аға, бір ақылыңыз бен әдемі пікіріңіз айтып жіберсеңіз. Иә, қысқа нұсқа. Жігіттер, қыздар, көп-көп рахмет бүгінгі көрсеткен өнерлеріңіз үшін. Енді мен бұл жерде көп сөйлемей, жалпы осы бүгінгі қытадағы көзге түскен мен үшін ол ақш құрама штаты мен шиелі командасы болды. Шыны керек, өте жақсы дайындықпен келген, нағыз қыталық әзілдерді біз көре алдық. Алған беттеріңізден қайтпаңыздар, одан әрі қарай жұмыс жасай беріңіздер. Және де мен бір жақсы кереметті көңілімен ұнаған тағы бір команда, ол Жанұя командасы. Сіздерге мен шынымен де сәттілік тілеймін, бұдан кейінгі ойындарға да өте әзілдеріңіздің барлығы өте орынды, сондай сыпайы және астары да бар. Әсіресе мына кішкентай балаларыңызды өте әдемі қоса білгенсіздер әзілге. Сол енді менің тағы да тілегім отбасының кішкене белсенді болғанын қалаймын, себебі жүргізу керек те, әр сахнаны сіз алып жүрсеңіз балаларыңыз керемет, тіпті тіл көзден сақтасын Алла. Барлықтарыңызға көп-көп рахмет, сәттілік тілеймін шын жүректен. Рахмет. Енді биыл біздің елімізде биылғы жыл жастар жылы, осындай жастарға қолдау білдіріп жүргендеріңіз үшін көп-көп алғысымыз айтамыз. Міне, 2 апталық ойында біз мінекей 8, алдында 6 команда таңдап алған болатынбыз, иә? Рахмет. Командалар, сіздерге сәттілік тілейміз. Барлықтарыңызды шын жүректен құттықтаймыз. Құрметті көрермендер, уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге мың алғыс білдіреміз. Кітап фабрикасы бүгін өз мәресіне жетті. Келесі күнде кездескенше аман болыңыздар.